Баршаңызға қайырлы күн. Менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Эльмира Мажитқызы. Бүгін каналымда сіздерге соғым союдағы басты ерекшеліктерді көрсететін боламын. Ол үшін менің каналыма тіркеліп, осы видеоны соңына дейін көріп шығыңыз. Бізде соғымға жылқы сойылып жатыр. Күн өте аяз, үйге кіріп, жылынып, арасында осылай түсіріп жүргенімде, міне жылқының шек-қарында шықты. Жылқының шек-қарын жуу, тазалау, ілімін білген адамға өте оңай. Ең алдымен дастарханға барлық шек-қарынды түсіріп алып, арасын кесіп алмай ажыратып аламыз. Міне барлығын ажыратып, реттестіріп қойып алдым. Енді шеткі үлкен қарыннан бастап, кесіп алып, енді ішіндегісін төгіп, әбден тазалап, жуамыз. Ішін төгіп жатырмыз. Күн аяз болғандықтан менің қолдарым бір-біріне жуыспай тоңып қалып жатыр. Міне әбден ішін сілкілеп, жуып, бізге мұздай су болса болады, жылқының шек-қарын кәдімгі салқын суға жуып тазалаймыз. Міне сыртынан бастап жуып алып, барлық шек-қарынды осылай кесіп, жуып, іштерін айналдырып, барлығын тазалап, тұзға жуып сөйтіп, шекті да қарында екеуін екі бөлек екі табаққа салып қоя тұрамыз. Енді қуырдақ істеуге міне ет алуға келіп, еттің барлығын алып, мен мына жерде қуырдақ кескенімді түсірмегенмін, асығып жүріп. Қуырдақты жылқының өзінің ішкі майын шығырып, іш майын шығырып, соған дайындадым. Қуырдақ 2,5-3 сағатта міне дайын болды. Жылқының өзінің іш майына дайындалған қуырдақ. Дәмі өте керемет, жұмсақ болып шықты. Алдағы уақытта жылқы етінен жасалған бірнеше ұлттық тағам түрлерін көрсететін боламын. Міне енді ішегімізді әкеліп үстіне тұз салып, тағы да тұзбен 3-4 қайтара жуып, иісі, шырыштары кету үшін тұзға ысқылап жуамыз. Мұздай суға шайып, қайтадан. Мұздай суға бір шайып алдық. Енді тағы да үстіне тұз салып, тағы да тұзға жуып, әбден ысқылап, иісі кеткенше, сыртының шыршы кеткенше тағы да тұзға ысқылап жуып аламыз. Жудық, енді тағы да мұздай суға жуып аламыз. Тағы да тұз салдық. Тұзға әбден 3-4 қайтара тұзға ысқылап, жуып, ішегіміздің де ағарды, иісі барлығы кетті. Енді ішегімізді мұздай суға жуып, іш жағын айналдыру үшін краннан мұздай суды құйып отырып, ішектің ішкі жағын айналдырамын. Ішектің ішіне су құя отырып, ішекті ішіне салып айналдырам.
ұзын ішегімізді екіге бөліп алдым. Міне, ішіне суын құйып отырып, ішектің ішкі жағын міне айналдырып жатырмын. Не болды, енді ішектің ішіне суды құйып, міне ішегімізді жуып алып жатырмыз. Мынау екінші ішегіміз, онда краннан суды, мұздай суды құйып отырып, ішкі жағын айналдырып аламыз. Не болды, ішіне су құйдық, бұнда жуып тазалап аламыз. Міне су таза, ішегіміздің ішінің бәрі тазарды, тағы да бір мұздай суға шайып, жуып, қаз айналдыруға міне уже дайын қылып қоямыз. Міне ішегіміз дайын. Енді міне қарнымызды онда бірінші суға шайып алып, мұздай суға шайып әбден. Міне. Тұз салып, тағы да тұзбен ысқылап жуып, иісі, сыртқы шырышы кеткенше 3-4 қайтара тағы да тұзға жуып, қайтадан салқын суға жуып, иісін кетіріп аламыз, әбден тазалап аламыз тағы да. Не мұздай суға ысқылап, әбден жуып аламыз. Шырышын кетіргенше әбден жуып, тазалап. Тағы да тұз саламыз. Тұзға тағы да ысқылап, жуып, қайтадан мұздай суға шайып, қайтадан іші сыртын мұздай суға шайып аламыз. Міне қарнымыз әппақ болды. Тағы да тұз салып, міне тағы да ысқылап, жуып, қайтадан мұздай суға. Міне. Енді табаққа тұзды, бұрышты, чеснокты күштен өткізіп салып, араластырып, жаңағы жуып тазалаған ішегімізге енді қазын айналдырамыз. Міне қазын айналдырып жатырмыз. Алдағы уақытта жылқы етінен әсі, бұжы жасайтын боламын. Және рецепттермен бөлісетін боламын. Міне қазыны 1 сағаттай айналдырдық. Қазының жан-жағын барлығын тұзға, бұрышқа әбден араластырып, ішекке салып, екі жағын жіппен байлап, ажырап шешіліп кетпеу үшін қаттылап байлап қоямыз. Алдағы уақытта жылқы етінен жасалатын ұмыт болған қазақтың ұлттық тағамдарының рецепттерімен бөлісетін боламын.
Ол үшін менің каналымды жіберіп алмай қарап отырыңыздар. Және өздеріңіздің пікірлеріңізді қалдыра кетіңіздер. Міне соғымды сойып, шек-қарын жуып, тазалап, қазыны айналдырып, міне осының барлығын бір күнде істеп бітірдік. Арасында етімізді тұздап келдік. Қазанға етімізді тұздап барлығын. Бетін жауып, жыл жерге қойдық. Қазын айналдырып болғаннан кейін барлығын үлкендеу табаққа салып, жылы жерге бір күн қойып, ертесіне сарайға шығарып қоямыз. Сарайға шығарып, жіпке іліп қоямыз. Бір күн үйде тұрғанда тұзы бір-біріне сіңіп, араласып, сіңімді болады. Бірнеше қазы шықты. Міне қазымыз дайын болды.